Осыдан 2 жыл бұрын мен YouTube-ты бастаған болатынмын. Менің қасымда Алик болды. И тағы да Q-Style жігіттер болды. Солар болып, мен ең бірінші PUBG-тан стрим бастаған болатынмын. 2 жылдың ішінде менің жинаған подписчигім уже 90 мыңға жетті. Менің ойымша ол үлкен достижение. Бұйырса, 100 мыңға жетеміз. 100 мыңға жетсе өздерің білетіндеріңіздей галочкамен кнопка беріледі. Оған жету негізі көп адамның қолынан келе бермейді. Но барлығын жеткізіп істеп атқан сендер. Одан кейін мен каналыма салынбаған видеолар қалған жоқ. PUBG-тан видео түсірдім. CSGO-дан, GTA-дан түсірген видеолар болды. Или одан да басқа ойындардан. Оларда менің каналым ондай қатты көтерілген жоқ. Просмотрларым да ондай қатты болған жоқ. И бір кезде Rust деген ойынды кездестірдім. Міне менің ең бірінші видеом Rust-тағы. 67 000 просмотр жинаған. Еме осындай активті көргеннен кейін өзіме сұрақ қойдым. Неге мен осы Rust-ты да конца түсіре бермеймін? Неге мен өзім подписчиктерімді осымен қуантпаймын? И ары қарай осы ойынмен неге дами бермеймін деп. 2019-дың 24-ші октябрінен бастап, қазірге дейін Rust-тан видео түсіріп келатырмын. Сендердің активтерің мені әлге дейін қуандырады. Сендерге көп-көп рахмет. Бұйырса, 100 мыңға бірге жетеміз. Осы істеп жатқан видеоларымның барлығы зіре емес екенін біліп, сендерге рахметімді айтқым келеді. Осындай қылып мені танымал қылған сендер. Сендерге көп-көп рахмет. Дәл өйтіп сендерге видеолармен қуанта беретін боламын. Енді осы видеоға келетін болсақ, просто 5 шыны контент шығардым деген ойдамын. Әрине оны өздерің оценка жасап кетіндер, лайкпен и комментариямен. Бұл видеода менің жасамаған затым қалған жоқ, менің жолым болған жоқ, рейд жасай алмай қалған кезім болды, рейд жасайын деп баратқанда өлтіріп кеткен кездер болды, алдымнан читер шықты, көп зат болды бұл видеода. И соңында жесткий джекпот жасадым. Спойлер ретінде сообществоға жаздым, но бірақ ол 10%-тық болған зат сондағы. Сендерді алда әлі жесткий заттар күтіп тұр. Поэтому сендерге осы видеоға максималды түрде лайк жинағандарыңызды сұрайын. И әлде де каналға жазылмаған адамдар бар шығар арамызда. Бұйырса 100 мыңға жеткізіп тастайық. Барлығына рахмет сендерге. Әлге дейін ойнап жүрген серверім, мен ойымша ең лучший серверлердің бірі деп ойлаймын. Ол әрине Fury Rust. Мен ол жақта күнде ойнаймын деп айта алмаймын, но бірақ видео түсірген кезде кірем. Көбінесе 4-ші серверде или соло серверде боламын. Менің подписчиктерім ол жақта көп кездестірді. Поэтому менімен бірге кіріңдер, ойнаңдар. Сендерге магазинге бесплатный привилегия дайын тұр и промокод. И смело кіріп ойнай берсеңдер болады. Өзіңнің ойнап отқан ойындарыңнан потникатқа кетіп баратсың. Ол жақта сенің киінетін ештеңің жоқ болса, саған лут фарм көмектеседі. Ол жақта 2%-тық комиссия мен 5% бонус күтіп тұр сені. И ол жақта көптеген оружиялар мен киімдер бар. Лут фарммен бірге ол. Осыдан эфиридің соло серверіне кірдім. Картаны ашқанымда әдемі жерлер бар екен үй салатын. И үй салатын жерімді таңдап жатқанымда сферада жап-жаңа шинок шыққанын көрдім. Сразу сол жаққа қарата жүгірдім. Опа, ана сфераның үстінде адам жүр. Адам жүр. Так, ол сүйінде жүрген адам ба екен, или сол жерде крейтті күтіп жүр ма екен, а? Менің ойымша крейтті күтіп жүрген сияқты, но сүйінде жүрген адамға ұқсамайды шыда. Қолында деген мен сияқты лук болса бар, оны өлтіріп көруге болады. А если автомат болатын болса, білмеймін, ал енді ол жерде шанс бізде аз болады. Но сонда да давайте попробовать етіп көрейік. Опа, хазматпен жүр. Әне жүр хазматпен. Қолында бірдеңе бар ананың бар ғой, 100%. Андай топовый хазматпен жүрсе, ода бірдеңе бар. Ойбай, анау қарап жүр. Опа, увидел. Родной, родной, дорогой мой. Отсайықта. Опа. Минус 32, минус 32. Берданчик. Екеуінің біреу енді. А, жоқ. Блин, жалпы шанс болды, да? Ну, типа... Анау былай алға қарата қашат шығып жүрсем, ол деген қыстырып қалған екен ғой. Мен артынан ата беруім керек еді. Мен кішкене алға қарата атып едім ғой, ол типа сол жерге қашат шығар деп. Оның на самом деле қыстырып қалған екен. Е, негізі шанс болды, как бы өзім төпейтетіп қойдым. Но мен сдаваться айтқым келген жоқ. Сразу шыққан бойдан алдымнан ат шықты. Как раз жақын жерден шықтым, қайтадан бардым. Анау әл үстінде жүр. Я иду на туре же. I kill you. I am monster. Я съем тебя. Мынау кішкентай жаспала екен, бірақ добрый. Мені ол өлтіргісі келген жоқ. Мен лукпен болғаннан кейін маған жаймен лут берем деді. Екеуміз жаймен сөйлестік те договориться еттік те, крейттен шыққан луттардың жартысын 50-50 бөліп алайық дедік.
Ол да өлтіргісі келген жоқ мені, мен де оны өлтіргім келген жоқ. Ну, как бы менде шанс болған жоқ енді. Сау болсын, видеомның басын әдемі бастап бетіне де болса. Жәйме кішкене сөйлестік, и содан кейін ол үйіне кетіп қалды. Ты чё, космонавт, что ли? А? Ну, выкини оружие, выкини оружие. О, давай, давай, без проблем. Без... А, я в Among Us играю. Among Us? Я тоже играю, я тоже играю. Я люблю Among Us. Чё, сколько играешь уже? Где-то полгода. Полгода? Найс. Я вчера играл пацанами, ну типа, три раза предателем был. И выиграл. Изи. Вау, красавчик. Ну, спасибо, спасибо. Оооо, хороший дроп. Калаш дам. Ой, спасибо, родной мой, дорогой мой. Ох, это компоненты, да. Давай, пока я полетел. Давай, встретимся, может быть. Малой просто красавчик. Керек заттарымның барлығын берд. Автоматтарды да, компоненттерді да и бір сишка берді на изучение. Как раз на серверде менде ешқандай да изучение жоғыт. Емен картаның ортасында болғандықтан, өзімнің ұйғырастыратын жерме бару маған қиында болды. Поэтому мен сейф зонаға кеттейін дедім. Яғни, город NPC-ге тапаляқтыруға болады бұл жақта. И сол жаққа барғаннан кейін, керек емес компоненттерді переработ келі ақтарып, соған скрап шығарып, барып рыболовкеден топой лодк сатып алайын дедім. Так, ежедневный бин бонус алайықта, привилегияға. Так, ветеран, екі күнге түсті, прикиньте, екі күнге ветеран берді. Әдемі. Так, мен жақта орға ненужные компоненттерді переработ келі ақтырайын, давайте. И потом, лодкеге отырамыз да, жаймен, басқа жақ қарата кетек. Мен деген бар ғой да, негізім мына жақтара қыс жаққа тұрғым келеді тұр, осы шет жаққа қарата, лодкімен, лодочіне салып, и өзімнің үйімді салып, сосын серный карьерді қосып та бұйырса. И как раз маленькая нефтеушка бар бізде. Карточка не проблема, в общем. Бұйырса коптер сатып аламыз, и сосын эрталар лутать ететін боламыз. Ну, менің ойымша, начальный үйімізді сол жаққа салғанымыз дұрсау деп ойлап отырмын негізінде. Рендой. Здрасте. Так, надо застрор ма екен? Все продано дейді, ал басты. Так, лодку дайте, лодку. Маленькая лодку. Так, неше топливо бар? Сондағы 50 топливо ма не? Йо-моё, мен 50 топливо мен мына жаққа жете алмайтын шығармын енді. Қазір кетіп бара тұрып, онда жолды лутать ету керек болып тұр ғой маған. Маған деген топливо жетпей жатыр. Топливо фармить ете алатын мына жерде деген негізі шошқаректер бар екен. Давайте лукпен өлтіріп фармить етіп алмадық па? Так, енді бір минут күтейік и сосын асықпай фармить етеміз анан. Фармить еткізе ма екен мені? Или мына шошқаны өлтірейін ба екен? Так, келдік өзіміздің тұратын жерімізге. Походу осындай бір шетке или мынандай таудың үсті жағына қарастыратын шығармын. Мынау бір походу біреудің лодочный ау деймін, по-моему. Иә, лестницалар тұр. Так, мына үй қалай екен жалпы? Резетілмеген ба екен? Мынандай кәм шетке қарата салынған. Ойбай, чё за лаг емнім? Ойбай. А жоқ, резетілмеген. Соло адамдікі. Енді бірақ соло сервер екен ғой, ой, ұмытып кетіп қой. Чё за МВК есік ма? Или МВК есік скинімен? Менің ойымша МВК есік скинімен сияқты ғой. Ағаш есік еще, прикиньте. Ха-ха-ха. Чё за домик мынау, а? Интересный прям. Интересный. Бұл менің бірінші көршім, как бы маған притек тұрған. Әдей осының қасына тұрайын дедім, бұйырса будущем рейдет пететін. И потом үй салуға кірістім жаймен. Так, ветеран. Найс. Ё-моё, бесплатный просто жаңағы город бандитин алынған кит хо. Оның өзіне бар талай зат алдық просто бар он. Давайте пока штоға бірінші верстак қойық. Ол үш жерде тұра берсін. Еще бірінші верстактан басталады ғой бәрі деген. Мынандай рейд ұнап тұрмаған негізінде ұнап тұр. Обязательно антирейдке бару керек. Ондай жерлерден қалмаймыз. Нормально так здоровый үй рейдет ватыр ау деймін, анау бар ғой, негізі антирейд жасап кетсем бар ғой, идеально болады. Мен үйімді таба алмаса еще ол. Не жақта бір үйді рейдет отыр екен ғой, мен мына жақта. Жаңа біреу костер қойған. Прикиньте.
Жабжаңа бір костер ойған походу мұны жақтаға да модим жабжаңа костер ойып біткен. Дәл осы кезде естеріңе сақтау алыңдар. Ана костер зіре тұрған жоқ. Алдағы уақытта оның барлығын сұхит түсіндіретін болам. Опа, рейд блок берілді мұна ең өміне. Ере, ана кланын үйдің адам шар. Опана, опана. Мұна коптермен келген де, дұрыс па? Если коптермен келсе, бұда деген қапталдарында лестница болмайды. Ел қазір лута ойын кіріп, лута тетуатыр жаймен асықпай. Менде бір шанс бар негізінде. Но бірақ ол шансы да дұрыстап қолдану керек. Ана коптерге отырып атқан жерінен басына екі хэтшот салып жүрсем. Бірақ ол жаққа мен қалай көтерілем? Без лестницы. Сол қызық болып тұр маған бар ғой. Ар жағынан да біреу келе тұрғаны. Или мынау сол ма екен, а? Может быть. Может быть, сол ма екен, типа, өз-өзін жарып алған мен мана қарамаппын ғой кім? Ай-ай-ай, может сол болуы да мүмкін ол деген. Мынау ка лестница қоятын шығар ма келе жатқан адам? Может быть. Келе тұр, мен ар жағынан келе тұр. Асықпай келе тұр мен. Мен көріп қалды ма не мынау? Аха, әне лестница мен мінген анау деген. Өлтірді. Мені көрді ғой мынау. Маған жаңа марга кетті, типа біргеміз деген сияқты қылып. И ол кіріп кетті да ананы өлтіріп тастады. Мына жаққа лестница қойды ол бірақ. Анау дальше бақ кетіп жатыр енді ананы. Іздеп атса етпейміз. Үйдегі жалғыз тірі калашты алдым да қайтадан бардым. Анау просто коптермен ұшып бара тұр ма енді? Ой қазы екен. Жақсы сонда қарап кетейікші мүмкін артынан бірдеңе қалған шығар. Ананың ішінде лут қалды, полибомба бар ғой. Мынандай нәнидің ішінен ана барлығын алып кеп жеткен жоқ. Опа, ар жақтан адам келді. Үстіне көтеріліп жатыр мынау. Мен іздеп жүр. Лестница қайықта, ё-май-ё. Мына жақта ғой лестница, 100%. Міне тұр ғой. Блин, на лестницаға секіріп міру керек. Анау мені естиді 100%. Мынау қаяқтан келді енді? Сен қаяқтан келдің, кешшак? Базар жоқ. Мынау жүр үйдің ішінде жаңағы. Мені мені атысқан адам. И мынау мынақтан ЛРК мен келді. Откуда вообще, ё-моё, пацаны? Еще ракет не имею, ракетница мне отханго мені. Блин, а мені үйдің үстіне мінгізе ма, мінгізбей ма енді? Или мынау жаңағы адам ба шығып кеткен? Вообще непонятка бар ғой просто, просто не понимаю бар ғой. Мынау үйдің ішінде отыр ма еле жаңағы адам? Или ол шығып кетті ма? Опана. Коптермен келді мынау мал. Мен қайықта кемді көрді енді бұл. Но бірақ до конца атсам ғой. Ішіне кіріп кетіп жетісті ай. Ешак бас, а? Яри бақыт жететін зат алып келді ғой бұл онда. 100%. И... А, мынау жаңағы ЛРК мен атқан мынау ғой мені. И потом... Қайтадан мені аталмағаннан кейін коптермен келді. Я енді қазір бақыт жетіп жатыр дальше. Ага, понял, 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 понял. Анау ананы атпайды дейсің ғой да? Енді өтіріктен атып атсың ба? Просто анау шықты да мені үстіне өлтіріп тұрды. Жаңағы ЛРК мен тұрған адам вообще атқан жоқ маған. Анаған то есть. Ясно. Трейди ес. Давай. Мәса, мәса. Ай, от души дихан. Маған рейд жасап кетеді деп заттарын беріп қойып отыр еді ғой. Саған беріп қоя берейінші деп та. Мана айтқанымдай менде деген изучение болған жоқ оружияларда. И мен екі оружиямды слить етіп тастадым. И менде еш үйде оружие болмағандықтан осы серверде ойнап отқан Джиханға жаздым. Маған аз маз оружие бере тұршы деп. Сау болсын ЛРК мен екі сишка беріп жіберді. И жаңағы жер тынышталғаннан кейін бардым. Мүмкін бірдеңе қалған шығар деп. Так, че почем, мына жақ не болып отырған? Үшінші верстак. Жаман емес. Как раз верстак керек еді маған. Может, үшінші верстагын алып кетерім, а? Большая стена. Кенка, кенка, кенка керек, кенка керек, срочно прям.
срочным виде прикиянка керек. Я ребер ну тачит питкинчар инде. Ну инде. Как бы мин бомжбун. Мама миди вообще штинги жок. Миди штинги жок. Мнада ресурс сардан. Как бы не откажусь штигин бару. Сигз уран бар еще. Оу, щит псигз монета. Миллион даган хил. Шин швирсак ты бардинги мин алу грегит. Срочным видео прям. Прям срочным видео. Тек сразу кенг мен затта ишин швирсак таламза. Иги фокус-покус плейк. Самый главный ультрак питписи олар енді. Но антирейттен да жаңағы ракетница мен сишка дымда алмасақ та мынандайдан біз мен өмше бірталай зат отып тұрқ. Найс. Просто идеальным. Жаймен-жаймен ойсы-ес көтерілемізді бұйырса өзіміз крупняк рейд ететін боламыз ғо. Үйде дегенде үш сишка бар. Бұйырса изучать етіп, крафт етіп. Бізді лидеруп бар мұне как раз фармит ететін үшінші верстагымыз дайын. Тек қана изучинемен и фармит ету керек. Маған мынау қызық тұрып тұр негізінде бар ғой. Чөзі кибитка. Мана мен кеатқан кезде ар жақта үстінде костер жанып тұр. И на жерде мынандай нереальный бір кибитка тұр. Түсініксіз. Что-то тут не то, а? Так, давайте үшінші верстагымызды қояйықшы. Алып кеткен. Найс. Плюс үшінші верстаг. Идеально. Так, меде деген ресурстар баршылық, да? Давайте үйіміздің қасына лодочный салып жүрейікші. Так, осыдан былай и осыдан былай қылып бітіреміз екеуі. Ну, менің ойымша енді лодочный нормально ғой деймін. Кішкентай лодка ішіне сият деген ойдамын, енді надан ары қарай ысыруға болатын еді. Ну, пока что енді болады енді. Ағаш есіктер бола берсін. Бұларға метал құрту жалқы енді. Нормально. Міне менің лодкам тұр. Сейвить етіп қойық, ата біреу келіп ұрлап кетер, минус 200 скрап болады как бы. Енді үйімізді улучшать ету керек и жаймен фармить ету керек. Ана үйді қарақпайту керек сосын. Қай жерден рейд жасауға болады екен. База жоқ. Мынаны былай ашылатын қылып қояйық мен. Мына жағынан кіреді, мына жағынан шығады вообще. Так, мынау че за үй? Осымен қарайықшы. Так, мына жақта енді бір есік, да, деревянный еще бұл деген. Менің ойымша қапталшықтан кіріп кеткен жақсы болар ау. Үсті деген буфер, қапталдарының барлығы буфер. Бұдай еді минимум бір 3-4 есік болады. Но оның барлығын тесуге желание жоқ, если честно. Қапталшықтан 2x сишкадан кіріп кетсең. Но бірақ енді сишка құртатындай үй ма екен, соны білмей тұрмын да мен. Мүмкін біреудің бункер шығар да, типа ішінде ресурсы көп. Ол да мүмкін негізі. Мынандай жерлерге шетке қарата үйтіп кім үйді ешкім үй салмайды негізінде. Нормально. Қазір осы серверде да, фьюри серверінде қазір деген әдемі розыгрыштар болыватыр. Сол жақтан деген мастер кит ұтып алғансың ғой магазиннің ішінен. Есігімнің отверстиелерінің бәрі соломинамен тұр ғой. Ё-майо. Прикиньте, просто соломинамен тұр. Нормально, ішінің бәрін МВК қылып жатыр. Ну, типа енді рейдету сәл пәл болса да қиында болатын шығар деген ойдамын енді ішінің барлығы МВК болғаннан кейін. Үйіміздің дәл қасынан карга өтіп бара тұр еще 2 крейтімен. Жап жаңа шыққан карга ғой, ё-майы. Ал последний соңғы лоткаммен келе жатыр ма? Ох, ема, патрульный келе жатыр, прикиньте. База жоқ мынау. Фьюридің патрульный бар ғой, негізі вечно вовремя жүреді бар ғой. Өтіп кетсін патрульный, өтіп кетсін. Каргаға міндік зато самый главный. Ботлардың барлығы тірі екен. Шүлк, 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 шүлк етіп шықтық бәрін. Так, тезірек крейттерді қосу керек. Тезірек.
Уголь, братишка. Хайдам нам крит хослот на джир хослода. Так. Большой топовый ящиктер. Так, крейттер қайда, крейттер қайда, емы, компоненттерді сосын лутать етеміз, асықпай. Бірінші крейттерді қосы олайық. Вот біреу. Вот үшу, найс, все. Бәрін қостық, енді смело компоненттерді лутать етек. Сау олш, гараж кіне, сау олш, просто вару. Опана. Хе-хе-хе. Братишка, как бы кукингу каргада, ё-моё. Ты чё делаешь? Оооо, одиночная МВК-2. На изучение көп заттар юрватыр. Изучать итуга, менде деген ноль изучения, өздерін көрдіңдер омана. Қазір менде деген барталай заттар изучения. И миллиондаған компоненттер не нужны. И оны да қазір переработки кетігатын боламыз. Так, біздің үй қалай? Біздің үй міне тұрғым. Пока біздің үйгеде ешкім тиісіп атқан жоқ. Нормально бәрі. Найс. МВК-2 есік. Так, 43 секунд. Мынада 41, екеуін бірге қостым ғой. Найс. Ну, ашылады біріншіден. Ну, АК-47. Тағы МВК-дверь. И еще броня. Менде бір идея бар, идея. Менде деген рюкзак бар нандай. Рюкзак кетіп қалған қоласындан, ё-майо. Жақсы, жақсы, не нужны компоненттер лақтырамыз онда олатын болсам. Екіншісінде не бар екен? Ема, екі бран, екі МВК маска. И тағы МВК дверь, о, прикиньте, еще деген забор. Бұлар, сыйғанша лутат еттім, самый топовый, кәдімгі, жестко топовый заттардан. Кеттік, домой бар екен, жеткет, ол жетет. Үйге барғанда үйіміз бақнутай болмасын, әйтеуір. Так, ну, жалпы үйім тыныш сияқты пока что. Скраптар жаймен-жаймен қосылып атыр. Монета. Компоненттерді тоже нормально қосылып атыр. Берсем на монетаға біз деген даже деген бар ғой да, керек заттарымызды алып алсақ болады. Так, үйде бар ғой да, менде деген не нужны компоненттер бар. Давайте не нужны компоненттердің барлығын переработке тығып тастайық та. И одан бізге деген скрап керек, срочно керек заттардың барлығын изучать етуге. Так, на жерде тағы да скраптар бар дұрыс па? Так, ондай олатын болса изучательный стол скрафт етеміз. И жаймен изучать етеміз, енді неде болса бізге не керек. Так, бетекші ондай олатын болса МВК дверлерді үйге қояйық та одан да. И жартысын гаражмен стик, МВК дверді изучать етпей қояйық. Оның орнына топовый сеттерді изучать соған жақсыма деп отырмын. Так, гаражқа қандайдан қоямыз? Давайте анандайдан қояйық біреуін. Оны, конечно же, лутовыйға қоямыз. Так, үйіміз деген уже нормально так бронированный болып атыр енді. Андай дешманский есіктерді алып тастап жатырық. Гаражкілер кетіп жатыр. В общем, разрывнойдың изучениесін сатып алдым, магазиннен бар. Ато деген, мяқта деген, ешкім сатпайды ғой, прикиньте, разрывной сата қойыңызшы деп. Кәне манадан чатқа жазып жатырмын, жазып жатырмын. Ешқайсысы білмеймін, чатқа деген жазбайды, сатпайды кілең. Кілең қатайып алған. Разрывнойдың изучениесін алдым. Енді оны скрафт етіп, жаймен көршімді рейдет бастау керек. Не істеймін. МК келіп берді ме? Саған бере тауар қолында деген. Базары нет, базары нет. Так, давайте без звука жаймен асықпай. Ағаш есіктен рейдет бастайық неде олса. Арғарай уже кәм металдан басталды уже.
Получишь, братишка. Опа-на. Халява. Так, ну вот такие жахан жерде тұратын адам ғо. Жахан жерде тұратын адам. И менің рейтіме сразу келіп тұр, да? Или мұна өзінің соның үйім екен еле. Даже. Не-не-не-не-не. Никакой жахан жерде тұратын адам. Но фармить етіп жүрген адам. Так, ол на жақтан фармить етіп жүрсе. Мен деген нандай заттар одан алып алсам. Ол қазір алыста тұратын адам шығар мүмкін. Келу мүмкін қайтадан. И ол менің үйім мынау екенін біледі 100%. Так, пока ол келмей тұрған кезде, давайте жалғастырайық. Ема! Мынау, мынау үйдің адамы ғой. Уф! Ойбай-ай, ойбай-ай, ойбай-ай. Мынаны 100% рейдетем ғой қазір мен онда. Ну, ты қазы екен, просто ежі. Надо кыдышар, а? Мен жаңа өлтірдім, ол қайтадан пастелькімен шықты. Менің ойымша кыды олы мүмкін, бұда бар ғой. Неше есік қалды екен? Уже лутовой. Так, контрапа не вижу. Все. Кілтедік бәрін. Енді пастелькісі қайда бұның? Пастелькі де сынды. Но бірақ ресурстар чё-то. Ресурстар чё-то қызықтырмай тұр. Мені бар ғой. Аз сияқты чё-то. Мынау деген бір... Мынау соның кибиткісі да, или да, или... Рейдблок алмай тұрып, ол ресурстарын апартып сатты. Негізі рейдблок ол 100% алу керек, мана бірінші келгенде. Йо-майо. Қалай шошып кеткенімді сендер неқтан. Не представляете, бар ғой просто кәм. Уф, жүрек деген дүгілік кетті ғой кәдімгідей. Жақсы, мен деген ресурстарымды смело тасып ұстай аламын үйге қарата. Так, бір қазы кеңдерін күтіп алмаса енді. Один көрші выселен. Енді ол көршіні бар ғой да. Қазір рейдблок біткеннен кейін оның үйіне шкаф қойып кілтеп. И барлық жердің застройка етіп кету керек. Келесі шықпайтындай қылып. И сол кезде идеальный болады бізге. Алыс жерде тұрады, анауда мынау деп болып отырсам. Көрші ме екен ғой, е-мое. Ну, компонент жағынан енді нормальный, да, компонент жағынан керек. Как раз уран бар мына жерде бар ғой. Бұйырсақа уранды ауыстырып беру керек. Менде де үйде аз-маз уран бар еді. Так, мынау керек. Так, самый главный верстак на туре. Бұл баланың үйіне зат қоямыз, шкаф. И кілтек бетеміз шкафты. Обязательно. Так, дәл осылайынан. Есігін жауып тұсаймыз. Әдей теріс қаратық қойын. Если ішінен келетін болса, іш жағынан дұрыстап выбивать ете алмайтындай қылып. Шо, көршіміз кетті. И көршіміз полностью застроен. Галочка қойылды. Идеально просто. Жетеді, давай. 23 ракетамен қазір. Нормаль так елерді рейдетеміз. Болады. 477 монета деген. Бесплатный алынған монеталардың бірі ғой. Еменде еще чай бар. Так, мынау деген деревья и мынау металлолом. Мынау мне рудный чай. А че рудный чай 20% па не тек қана? Мынау металлоломға 50% екен. Мынау жарты сағат, жарты сағаттан 10 өтеді. Ну как бы қарсы емес, мына чайды ішіп алайын. 105 хп болады. Мынаны тастап кетеміз. Ал көрек нешеден беретін. Бұрғанда 315-тен беріп саған ғой. Е-мое, базар ай нет. Фармить етіп жүргенімде алдымнан бір екі кибеткіні кездестірдім. Біреу таспен, біреу металмен. Ондай қатты ракета требует етіп тұрған жоқ. Поэтому сол жаққа кибетк салып кеттім да, сетхом жасап, жаймен рейд етіп көрейін дедім. Так, ойлап отырмын. Бірінші металдан бастасам ба екен, или анадан бастасам ба екен. Меніңше, давайте мынадан бастайықшы бірінші. И сосын металға барамыз жаймен. 12 ракета алып келатырмын. Надан үстінен 4 ракета беріп тұрсайын мына бұрышқа, то есть на центрге кеттік ал. Базара нет. Шкаф жоқ па не сонда бұл үйде не? Е-мое. Даже шкаф бар ма, шкаф жоқ па? Қарамаппын да ғой мен деген. Но бірақ хил. Хил енді базар жоқ екен енді.
Барахта кибит кмзги салехта, пока что съехал поех на ларда. Опана. Ё-моё, НВК есть к пане. На витрине данжарсам, аргара, ждем, акин витрине данжарсам. Я рем на МВК есть к нарту на таада бриск пару. Но походу рейд кибитка очень швирсак пар, ё-моё, брахтавару. Менде жит ракета галт и азмаз разрывной. А не делал сакет тыгал, сплэш пен жара верик. Нормально. Хорошо, хорошо. Чай, карточка. Ай-яй-яй-яй-яй, пустой просто, просто пустой ворво. Просто пустой. Красный карточек мен, синий карточек на алпатикше. О, нефтевышкага. Ничего, ондай ондай болып тұрат. Негізме көбінесе осындай кебеткілердің ішінен көп ресурстар табатын едім. Мен осыста чота жолым болмай алып. Ничего, екі ресурстарды апарамызда жаймен жалғастырамыз. Зорға жеттік ауа. Так, братишка маған лодку вер натуре. 400 скрап емес бетті. Найс. Топовый лодка лайықта жаймен нефтеушкаға барып қайтайық. Как бы скрап баршылық. Ал жігіттер давайте общайся дегенде. Дәл осы моментте мен ботлармен атысып жатқан кезде судан біреу жыбырлағандай болды. Как будто бір адам жүзіп келген сияқты болды. Поэтому мен андай қылып, ана заттың үстіне мініп қарайын деп жатқанда, мынандай ситуация болып қалды. Ең жақсы, әйтеуір нефтевышканың қасында үйім. Судың ортасына дейін жүзіп баратқанымда алдымнан лодка шықты. Жайме сол лодкамен бардым. И еще менің ЛРК-ам суға түсіп кеткен. Мен ЛРК ауылға ұмытып кетіппін. Барып алып, ревикпен чиститеттім нефтевышканы. То есть, беретамен. Ел сайын ботларды ревикпен өлтіреміз енді. Может быть, кам боевой ящиктен оружие қалар? Хоть бери там меньше кщан. Ножах тогда вар топовый ящиктер. Найс. Ну, кит ты вам. Киль, братишка. Нормально брюгит. Большая печка. Дима, бьюсь об ульким печке саламс. Ал, удивляй. Но брак. Инг нормальный сан компьютер один походу ору. Якинчи берет анверген его просто. Самый худший дроп под этому просто. Самый худший. Та да, гроб он мэр жирге. Так, битигунда. Сгадиган, ульким нефтивушка дан зад сто. Большая печь и үлкен лодочный мен и үлкен большая печь салайық біз деген үлкен бізге печь керек печь срочно керек. Так вот осылайынан и осы жерге жаймен печке қоямыз не дәл осылайынан. Все идеально. Енді есіктерді по-простому кәдімгідей деревянный есіктер тұра берсін печной салында бұйырса үстіне деген решеткасын табам да решеткасын қоям. Нормально, бізде печной бар, как бы, дұрыс па? Лодочный тіка новыйдан салам. И үйдің сұртын полностью қазір затпен таспен қаптап шығу керек енді. Идеально. Менің ойымша идеальный лодочный болған сияқты. Өздерің мнениелерің жазып кетіңдер. Так, шығатын жерімізді. Давайте осы жерден қояйық, не де болса. А чем мына жерге қойылмайды деп тұр? Ондай болатын болса былай қоямыз. Изи-пизи болды, найс.
Просто идеально. Осы жаққа келгеннен бері үйімнің қасында бір кішкентай кебеткі тұрды. Мен оны негізінде лодочный деп ойладым, но бірақ біреудің кебеткісі екен. Как бы оны рейдету мен үшін қиын емес. 4-5 ракета и аз-маз разырной. И соны рейдет тастайын дедім. И потом, мана мен сендерге дұрыстап түсіндірем дедім. Міне, дәл осы кезде костер жанып тұрды. Ол костерді бір адам қойған. Мен кетіп баратқан кезде костер өшкен жоқ. И потом жерде деген металлический кебеткі тұрды не осы. Оны дәм болсын фейквей, салып кеткен бір адам. Білдіртпейін деп. Мен оны білдім. Ішінде яры бірдеңе бар екенін. Поэтому соны рейдетіп көрейін дедім. Мүмкін біреудің бункер шар. Кішкентай кебетке ғой бұл енді. Бұған подверем кетіп қалған дұрыс болар ау. Опана. Уже сундук, азмаз ресурс. Для галочки рейдет тұқын болады. Просто ішінде көп ресурстар болып қалуы мүмкін. Ондай кездер көп кездестімейді деген. Осы жер ғой міне. Опана, мына қайсы сатып отқан. В общем, есігін нандай қылып істеп кеткен. Но мына жақта деген гнивать етпейді, үйлер бар ғой. И әдейі фейковый қылып кеткен сияқты да, менің ойымша да. Ну, сондай ой болып отыр менде деген бар ғой. Әдейі фейковый қылып. Әдейі сөйтіп қалдырып кеткен сияқты. Көрекші сонда да, көрекші. Қайда кетсің, молодой. Хилы бітіп атыр охотник. Кит алды он. Но походу ору мынаның заты сияқты менің ойымша. Мен айттым он. Я же знал. Айттым ғой біреудің нычкасы деп. Все. Отдыхай, хилься. Мен пока что фокус по кетейін. Сен хилсет отқан кезде. Ай, біліп едім біреудің нычкасы екенін бар. Просто біліп едім. Ё-моё, просто окуп па дедім ғой. 20 000 сера мен 9 000 порхо. Просто идеально. 900... Дедіп... МВК еще. Кам, 100% білдім ка. Үйден деген хил алып шығам, патрон алып шығам, ананы күтіп алуым керек мен деген. Ану қайтадан келеді қазір. О, спать. Ну, жаңағы ресурстарды алған ғой міне. Я реворгом, но мына жақта тұратын адамның біреуі ғой деймін. Жаңа шкафтың ішіндегі қалып қойған ресурстарды алып кетті. Но бірақ оны қайтадан алып алдым мен, дұрыс па? Так и знал его просто. Біреудің нычкасы екен. Нормально. Менің үйім картаның шетінде болғандықтан город бандитов картаның ортасында болды. Ол жақта мен коптер сатып алу үшін жаяу бірталай жер жүгірдім. И жүгіріп баратқанда космодромның қапталында біреудің коптер жатыр екен бесплатный. Ё-моё, мен коптер сатып алуға бандит кемпке баратсам, мына жерде біреудің бесплатный коптері тұр. Как бы бесплатный коптерден отказаться етпеймін. Так, топлива жоқ, как раз қасымда топлива болды. Ондай болатын болса, коптер ешкімдік емес болса жігіттер. Алайын. Так. Ну, чё за үй? Коптерлер жоқ, гараж как лен. Турель тұр. Қонайықшы, давайте. Онлайн үйім екен, ну? Если офлайн болатын болса бар ғой, как бы нормально так и сияқты менің ойымша. А, танк жарватыр, прикиньте. Танк жарватыр. Как раз. А, мне тұр ғой ішінде. А, мынау ішінде тұр. И сосын сыртында тағы бір адам бар. Екі адам жүр мына жерде бар ғой. Менімен үшеу.
Так, біреу кетті, в общем. Міне осы никті жаттап алыңдар. Алдағы уақытта кездесетін болады. Так, минус 2, в общем. Танкіні жарбатқан адам қайда? Йо-майо, неше адам жүр неқта деген. Ищеді мұны, ищеді. Бес сишка. Че-че-че будем делать, пацаны? Че-че будем делать, а? Может, бэк? Бес сишканы алып алып қашып кетерміз, а? Может? Мен ойымша келетін сияқты қазына өлген адамдар ор қайтадан. А, мынаның ішіндегі ракета мен атып тұрған адам өлді, походу, ор ғой. Е, әне жатыр, өліп қалған мынау деген. Но мен мына жерде өлем по-любому, ор ғой. Мен что-то кәм жаман чувствую дедім, что адамдар мына жерде талпа жүргенін. Келетінін қазір қайтадан. Мен бірақ сонда да мынаны до конца жарып кетем. Давай, жарыл, давай. Мен келатырым. Бәкі өлем ғой мен. Жарыл тезірек. Чего, ё-ма. Прикиньте, мен танкіні жардым да. Бір сишка жарылмай атырды ғой, прикиньте. Ана танкі келді, қапталдан келді, мен жабыстырып жіберді. Еще танк жарылды ана жерде, біреуге дайын кәм, да? Еще менің деген миллиондаған лутым жатыр ана жерде деген. Просто келген адамға орып подарка жасап бердім ғой. Ну енді жетсем қазір, лута жетем. Но бірақ манадан кәм талпа адамдар келді. Менің ойымша жетіспейтін сияқты, но бірақ сонда да барам қазір. Көрек. Ой, ема, мына жақта уже адам жүр, ясно. Каз, бля. Просто каз на туре. Я негізінде қиын случай. Как бы танк ана жерге келеді деп ойлаған жоқпын, шыны керек. Ана бұрышқа дейін ол жүгіреді екен. Мен просто тіп-тіке кетіп қалатын шығар деп ойладым. Но енді болған зат болды. Как бы негізі сендерге контент жасау үшін қалдым ана жерде. Но просто қашып кетуіме болатын еді бес сишкамен. Нормально. И как бы енді үйдегі ресурстарымның барлығына сишкамен ракета жасап, жаймен жақын жердегі рейд ететін үй іздедім. И бір нормально так үй таптым. Оның қасына кибетке құрастырдым да жаймен дайындалып отқан кезде тайминг просто үйіндегі адам кіріп келген ғой. Негізі мынаны бақыт етуге келіп кибетке салдым жаңа да дайындалып. Но мына адам онлайн болып шықты. Как бы фьюриде онлайн рейд ету негізі қиын. Так, мен мана қарап кеткенім осы ғой. Бұл үй қызық болып тұрды маған. Біріншіден мына жақта деген рейд кибетке тұрған сияқты мынау. Мынау рейд кибетке сияқты. И мына жерлерде де тағы да бір андай нелер тұр. Әртүрлі кибеткілер тұр кішкентай. Но мен мынаны рейд етсем, лута ойында лут бола ма екен? Сол қызық болып отыр да менде. И еще барлық жер сау негізінде, бірақ турелдері өшіп тұр. Бұны рейд еткісі келіп кибеткілер салған или оны уже рейд еткен негізінде бар ғой. Екеуінің біреуі, в общем. Жан жақтағы үйдегілердің барлығын тексердім. Былай ойладым, былай ойладым. Как бы рейд етейін ба, рейд етпей қояйын ба деп. Но бірақ мен ештеңем кетпейтінін білдім да, жаймен кибетке құрастырып рейд етіп көрейін дедім. Но бірақ менен де тез ойланатын адамдар бар екен. И мына жерге бір коптер келді. Серьезно, мына үйдің иесі ма не сонда келген? А! Чего? Блин! Менен бұрын рейд етіп жатыр мына үйді деген. Бұған мен никак бара алмаймын енді бар ғой никак. Ана басын кішкентай тығып алып рейд етіп жүр екен ғой. Опа, әдемі дейді. What the fuck? Маған атты мынау елка мен? Ё-моё, серьезно? Но походу антирейдер или... Білмейм, ананың досы ау деймін или прикрывать етіп тұрған екеуінің біреуі. Мынау енді сишкамен рейд етіп жатыр енді мынау мал. Ай-ай-ай, почти өлтірдім, почти өлтірдім. Жаңа LKM-ге атып тұрған дүрречок қайықта. Антирейдер көбейіп кетті мына жерде.
Ол жерде енді... Опа! Элчинг тұқлап сатын ол. Чшту! Мен сендерге қазір читак десем қазір... Ой, бір задар адам шарды айдат шарсындар. Но бірақта мен сендерге айтайын, бұл 100% читер. И оны мен видеомның соңында банчет жүрді. Неге кен қазір сүндірем? Біріншіден бұған лут қызық емес. Ешқандай да лут алмайды. Просто по фану өзінің читін использует үшін осы серверге кіріп адамдардың барлығын өлтіріп жүр. И потом оның статистикасын қарадым. Статистикасында 500 адам өлтірген, 21 рет өлген. И ода деген статистика фарма вообще жоқ. Ешқандай да фармит етпеген. Енді осыдан бастап өздеріңіз түсінесіздер ғой. Читактарға сондай ойын ұнайды. Олар фармит етпейді. Просто адам өлтіреді. И менің үйсіп рейтімді сливать етіп тастап, мен одан кейін жаман жыным келіп, жоск тильтовать етіп кеттім, но бірақ сонда да сдаваться айтқым келген жоқ. Манағы кебеткеме хом қойып кеттім, жаймен бардым сияқа тағы да. А не ол тіке антирейт жасады ма екен? Ох, ё-моё, гантрап. Әдем қойып кепті гантраптарын прям. Ай, бля, мануатор на уже. Может, надо гантрапку сок полар, а? Блин. Жаңа адам көп тұрмен келетір походу. Онда ол деген өліп қалған. Мына өлтірген походу бірі оны. Дарейт етіне болатын еді. Әне қайтадан дарейт етіп атыр келді. Так и знал. Просто так и знал. Но жаңа адам емес ол деген. Басқасы мынау. Ё-моё, неше хил алып келген мынау. Опана. Давай өлтіруші түсу керек. Давай, варке. Да ё-моё. Мог же, мог же, ё-моё. Қараңдаршы, ё-моё. Ішінде жатыр, но өліп қалған, по-моему. Ема, дайдың ресурсын қараңдар қандай болған. Қараңдар қандай ресурс болған найды деген бар о. Просто. Мынанда ящиктерінің өзін қараңдар. Ё-майо. Неше миллион МВК есіктер. Анау яры жаңа миллиондаған лутпен өтіп кетті. Ема шкафының ішін қараңдар. Мынаның іші яры забитый франк металамен МВК и 100% сера от на жерде. Ищи миллион базука. Блин, просрал так, просрал куш. Нищикам, самый сочный компонент тердал пыткин ломно, прикиньте, самый сочный компонент терды. Ультрал майгалдым. Берни мешать еткен бар, манага ах, бірдене деген. Сол қаз берни мешать еткен. Талпан тирейдер келді, өздерін көріндер он. Сол қазы кейін мешать еткен бәріне. Нәжде бір антират шатырмын. Жаңында невезучылардан кейін мен просто не істерімді өлмей қалдым. Картадан рейд жасайтын үй іздедім. Қолыма сишкілерімнің бәрін алдым да шығып кеттім. Өлсем өлерім, или рейд жасасам рейд жасарым деген оймен. И потом бір үйлерді қарап жүргенімде бір необычный бір кибет көріп қалдым. Қапталдарының барлығы буфермен салынған, үсті металмен. Как раз қолымда сишкім болды, неге сол үйді рейд етіп тастамаймын деп ойладым. Мүмкін ішінде бір нормальный так ресурс болатын шығар деп. МВК есік тұр. Еще ішінде костер ма бірден жанып тұр. Давайте бір буферінен тесіп көрек. Төрт сишкамен. Жалпы өз ойлағанымдай болып тұр. Менің ойымша бұл крупняк сияқты. Нормально так үйлер табу бар ғой, вообще қиын. Мынаны рейд етем деп едім, мынау онлайн. Қазір құсап үйінен шықпайды. Опана. Ч.
О, прием. Алло? Как слышно? Алло, по рации. Как слышно? Кш-кш-кш. Мне сендерге. Контент на туре. Манадан, бұйырмай келді, да? Мен на жерден фокус болып кетейін да одан да, қалай жалпы. Сондай возможность бар ма? Осыда өліп қалсам бар, мен қазір тіптіке ойыннан шығып кетемін қазір. Мына жерде мен кибиткім тұр еді мана. Соған барайыншы, айтыр, хоть кішкене болса да безопасность бар, айтыр, хоть кішкене болса да безопасность бар. Кір. Что? Манадан, прикиньте, бұйырмай, вообще антирейд болмайды. Рейд ете алмай атырм, антирейд ете алмай атырм, мені өлтіріп тастай береді. Или антирейдке барсам, есіктерін қойып тастай береді. Вообще бұйырған жоқ қолмаған, И келді на натуре. Прикиньте, неше ракета бар на жерде? 316 ракета бар екен. 316 ракета. Карл, прием, как слышно? Просто. О, так он рейд был как раз ком на ресурс апарганнан кейін бітеді. Аня как рейд кебетін меорам да. Ресурстарымды үйге арата тасып ұстайым. Қазір на жерден фрайнг металл алайын да. Ема, 4000. Даже ана сера мен затты көргенден кейін бар, бірекенше ұмытып кеткенмін ғой ана жерде деген. Все, застроил, просто идеально застроил. Уф. Опана, что-то знакомый ник. Мана естеріне сақтан дедім ол. Мне осы адамның үй екен бұл. Яғни кейбет кісі. Алдыңыздағы үлкен клановый үйді рейд еткісі келген. Қазір сөйлесеміз. Тихо, мынау жап жаңа үйге келді ау деймін походу. Или мынау жатқанын көрген жоқпын ба мен? Здорово. Тихо, ты куда? Ты куда? Ну, чел, чел, подожди. Я случайно просто зарейдил, да, тебя? Сколько у тебя ракеты был? Я тут не обосрался просто, у меня такой... Ты ютубер, лол, ты ютубер, я тебя знаю. Ты ютубер. Какой ютубер? А там такой ютубер какой-то, но на другом языке говорит, но на ферике снимает. А Васки или как там его? Васки. Варкей, может? Да. Енді осы кезден қысқаша айтып кетейін. Но просто ұзақ болып кетеді. Мына адамның айтуы бойынша бұл мені таниды екен. И еще маған подписан. Как бы өзімнің орыс подписчигім болғандықтан мен оның ракетасын алып кеткім келген жоқ. И еще мен бұл видеодан кейін жалғастырғым келген жоқ. Неге десеңіздер, мен бұл видеоны 10 сағаттай ма запись жасадым. Просто без перерыва. И мен уже белім ауыр, басым ауырғаннан кейін просто видеоны бітіріп тастағым келді осындай әдемі нотада. Менің ойымша сендерге ұнаған деген ойдамын, конечно же. И лайк пен комментария жазуға ұмытып кетпеңдер. Кстати, мен жағы ракеталарды, сералардың барлығын мына орыс балаға беріп тастадым өзіне. Дәлше осымен ойнай берсін деп. Тәкенсе қарағандарың үшін көп-көп рахмет. Бұйырса, келесі видеоларда кездескенше.